Көкшетауда 70-тен астам автобус жүргізуші жетіспейді. Салдарынан қоғамдық көлік арасындағы уақыт аралығы ұзарған. Ал жолаушылар болса, сағатта күтуге мәжбүр. Түйткілді мәселе қашан шешімін табады? Жауапты кәсіпорын басшылары не дейді? Әріптесім Абзал Азаматұлы баяндасын. Биыл Бүркітбай Жүсіпбековтің автобус тізгіндегеніне тура 37 жыл. Тәжірибелі азамат жыл сайын қоғамдық көлікті жүргізу қиындап бара жатқанын айтады. Себебі қаладағы көлік қозғалысы шиелене түскен. Сондықтан жұмыс ауыр, жауапкершілігі жоғары, қызметке жастар келгісі келмейді дейді ол. Жастар да сол келгілер келмейді. Қазіргі табысы совсем аз демеймін, бірақ оны аз. Басқа жұмыстарға қарағанда пассажир перевозка қиын, ауыр жұмыс. Барлық шопырларға әсер етеді, өйткені выходной аз болады. Маман тапшылығының салдарынан автобустардың тең жартысы қаңырап тұр, ал оның зардабын қарапайым халық тартып отыр. Өйткені қоғамдық көліктердің уақыты қысқарып, интервалы ұзарған. 7-14 дегендерге анау жайлауға бару керек, е анау неге тау жаққа бару керек, сол автобустар вообще жаман жүреді. Бір сағат күтіп тұрамыз кейде тоңып жаурап. Себежексем кішкене шамалы жүреді анау. Красноярға баратын автобус 12 автобус кішкене нелеу, халық көп тұрсады, тұрып қалады біраз. 12 автобус 40 минут кем дегенде тұрып қалады. Мен шағын шаһардағы қоғамдық көлік қозғалысына үш кәсіпорын жауапты. Олар алдағы 5 жылда мүлдем жүргізушісіз қаламыз ба деп алаңдайды. 50% 60-қа жақындағандар, 50% даже 50%-дан асып кетеді. То есть бұл санына қарағанда бір 6-7 жылда бізде автобус қотыратын адам болмайды. Шопыр болмайды бізде, өйткені дайындық жоқ. Мен өзімнің айтып келе жатқаныма 10 жылдан асып кетті. Бүкіл платформада жазбаған жерім жоқ, айтпаған кісім жоқ, бірақ бұл мәселе ешқашан шешілген жоқ. Жалпы қазір Көкшетау қаласы бойынша күніне осындай 140 автобус қатынауы тиіс. Бірақ та бүгінде соның тек 94-і ғана жұмыс істеп тұр. Мұның басты себебі жүргізуші тапшы. Ал жауапты компания өкілдері болса, мәселенің қашан шешілетінін дөп басып айта алмайды. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан хабары.